Жып-жып етіп ауыздарың-ауыздарыңа тимейді ғой өзі. Сабақты сөйтіп айтсаңдаршы. Гүлнұр, Мадина, бізге де айтыңдаршы, біз де күлейік. Не өсек? Кәне, сен не істеп тұрсың? Мынау не істеп тұр балалар? Жазбайсың мені сол жерге. Айға бата жасап тұрсың ба? Ана өздеріңдей 9 аға қараңдаршы. Сол классқа барсам, демалып отырам. Неме шу-шу етесіңдер? Сендер көпсіңдер, мен біреумін. Не сасып отырсыңдар? Жуынып келмейсіңдер ме? Азамат, мына жерге қой бағасың ба? Кім мынау? Әмірова. Мынауың не? Бүкіл дәптер шимай-шимай. Сабақты бауырыңмен бірге қарайсың ба сен? Мынау кімнің дәптері? Иіскеп білем ба, атын неге жазбайсыңдар?